Ақмола облысында Ан-2 ұшағы апатқа ұшырады. Елордадағы 8 автопарк жұмысын тоқтатуы мүмкін. Есеп комитеті ел қазынасының 138 миллиард теңгесі тиімсіз жұмсалғанын анықтады. Қазақстан сыртқа 85 мың тоннаға жуық бензин экспорттайды. Шалғай ауылдарда тұратын 7 мыңнан астам адам медпойызда тексеруден өтті. Бүгін елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Елордадан 75 шақырым жердегі Родин ауылының маңында Ан-2 ұшағы апатқа ұшырап, ұшқыш қаза тапты. Тірі қалған екі экипаж мүшесі қазір аса ауыр халде жатыр. Апаттың мән-жайын тілшіміз Кәусар Аяпберген қыз айтады. Ан-2 немесе ел аузында кукурузник деп аталып кеткен ұшақ бүгін таңертең Родина агрофирмасының алқабын өңдеуге шыққан. Шаруашылық басшысы Иван Сауырдың айтуынша, олар осы ұшақ тиесілі АК навигатор компаниясымен 10 жылдай жұмыс істеп келеді екен. Осынге дейін бірде бір оқыс жағдай тіркелмепті. Бүгінде экипаж мүшелері таңғы 10 шамасында алқапқа арам шөпке қарсы гербицид себу үшін аспанға көтерілген. Он взлетел, но не набрав высоты, врезался, задел опору. Ұшақ көтерілді, бірақ биіктікті ала алмай электр бағанына соғылды. Қазір азаматтық авиация комитеті себебін анықтап жатыр. Ал АК навигатор компанияның басшылығының телефондары сөндірулі, байланысқа шықпай жатыр. Көлік прокуратурасы Қылмыстық кодекстің 344-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу бастады. Ал Целиноград ауданының төтенше жағдайлар бөлімінің директорінше. Ұшақ таңғы 10 шамасында жерден 10 метр биіктікке көтеріліп, электр бағанына соғылып, бірден қайта құлдыраған. Жерге соққылаған бетте оның сол жақ қанаты бөлініп кетіпті. Ал енді осындай жойқын соққыдан кейін тірі қалған экипаж мүшелеріне келсек. 1993 жылғы екінші ұшқыш ауыр халде қазір орталық аурухананың реанимациясында операцияға дайындалып жатыр. Ал техник маман 27 жастағы жігіт травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтының реанимациясына жеткізілген. Бірінші науқас 90-шы жылғы, өте ауыр жарақатпен, бас миының ашық жарақаты, бас сүйегінің жағы басыңқы сынуы және бас миының шайқалуы деген шокпен Астана Нұрсұлтан қаласының теміржол орталық ауруханасына жеткізілді. Екінші науқасымыз жабық ми жарақаты, ми шайқалған, және де бас сүйегінің шашағындағы сүйегіне ұрынды жарақаты бар. Айта кетейік, сонау кеңес заманда 1940 жылдары құрастырылған Ан-2 ұшағының Қазақстанда 200-дей бар. Осыдан 4 жыл бұрын дәл осы маркалы ұшақ Жамбыл облысында құлап, 6 адамның өмірін қиған еді. 2013 жылы Қызылорда облысында болған апаттан абырой алғанда экипаж мүшелері аман қалған. Кәусар Айыпберген қызы, Шалқар Шуақбаев, Атамекен бизнес арнасы. Алматыда оқу-жаттығу кезінде граната жарылып, екі әскери жараланды. Оқиға ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің 20-27 әскери бөлімінде болған. Баспасөз қызметінің хабарлауынша, тәрбие ісі жөніндегі командирдің орынбасары полковник Сергей Смитских жас сарбаздарға окопта тұрып гранатаны лақтыруды үйретіп жатқан кезде олардың бірі мұрындығы шешілген жарылғышты қолынан түсіріп алған. Жерге түскен граната 3-4 секунд ішінде жарылыпты. Қас қағым сәтте полковник гранатаны алып, оны қауіпсіз жерге лақтырып сарбазды өз денесімен жауып үлгірген. Екеуі де окоп қабырғасына соғылған жарылғыштың сынықтарынан жарақат алды. Қазір өмірлеріне қауіп төніп тұрған жоқ. Мен ол кезде ешқандай неде қорқынышты ешнәрсе болмаған. Мен ол кезде оған дайын болғанмын, өйткені мен сенімді болған соң лақтыруға. Және де сол күтпеген жерден болды ол да. Ана кісі несі, менің де жағдайым сондай, аяғымызды сүйемді ранене алдық. Сарбаздың айтуынша полковник Смитских оның өмірін құтқарып қалды, бірақ бұл жағдайға қарамастан әскери борышты толық өтеймін дейді. Айта кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаев твиттердегі парақшасында полковниктің ерлігін бағалап, орденмен марапатталатынын жазды. Өзгеде ақпараттар, еліміздің шалғай бекеттерінің 7 мыңнан астам тұрғыны мамандандырылған пойызда тегін медициналық көмек алды.
Аталмыш поезд осы уақытқа дейін Алматы, Шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарының шет аймақта орналасқан бекеттерін аралап шыққан. Қазіргі уақытта ол Ақмола өңіріне келді. Жалпы поезд іске қосылған күннен бастап 7420 адам, оның ішінде 1465 бала қабылдауда болған. Сондай-ақ дәрігерлерге келушілердің саны 20 мыңнан асады. Оларға 623 кіші хирургиялық орта жасалып, флюорографиядан 1324 адам өткен. Жыл сайын бізге жылында бір рет болса да келіп тұрса бізге өте жақсы. Өйткені ауылда кәрі ары-бері жүре алмайтын осындай адамдар бар, жол көтере алмайтын адамдар бар. Осындай іргеден барлық денсаулығымызды тексертіп көрініп тұрса бізге де үлкен мәртебе болар еді деп ойлаймын. Жалғастырамыз. Қазынаның 138 миллиард теңгесі қажетсіз жұмсалған және бұл былтырғы жылдың ғана есебі бойынша. Ал сол үшін жауапқа тартылған 224 мемлекеттік қызметкердің тек 9%, яғни 20-сы ғана басшы лауазымдағы тұлғалар. Қалғаны қаржылық олқылыққа кеп соқтырған шешімдерді мүлде қабылдамаған адамдар екен. Бюджеттің атқарылуында тағы қандай кем-кетік байқалды? Парламент палаталарының бірлескен отырысын бақылаған әріптесім Жалғас Зейнолла баяндайды. Әр саланың басшылары жыл басында қуанады, соңында мұңаяды. Себебі алғашында бюджеттен ақшалатта, жыл біткенде қыруар қаржыны қайда жұмсаған түсіндіре алмай әлек болады. 2018 жылы бюджеттің тиімсіз шығыстары 138 миллиард теңгені құрады. Бұл үшін жауапқа тартылғандардың 20-сы ғана басшылар. Қаржылық бұзушылықтар үшін лауазымды тұлғаларды міндетті түрде жауапқа тартуды қолданыстағы заңнамаға енгізу өте маңызды. Қазіргі таңда жаңа өзгерістердің ішінде бірінші басшылардың жауапкершілігін күшейтуге бағытталған жаңа жобасы әзірлейміз. Әзірленуде қазіргі таңда. Жалпы айтқанда жоспарында отырған өзгерістер тиісті заң жобасын ағымдағы жылдың аяғында парламентке енгіземіз. Үкімет басшысы осылай деп үміттендіріп қойды. Қатардағы қызметкер емес, бірінші басшы жазаланатын заң жыл соңында қабылданса игі. Бірақ бұл осыған дейін оңды-солды шашылған бюджет ақшасын толтыра алмайды. Фондом Самұрық қазына проведен оқу 300 тысяч закупа. Самұрық қазына қоры 300 мың мемлекеттік сатып алуды іске асырған, оның 7% ғана ашық байқауда өткен. 63% бір қолдан алынған, ал 49 мың жеткізуші тендерді 5 рет қатар ұтқан. Оның бәрі міндеттерін толық орындамайды, ал олар бюджеттен қанша қаржы кетіп жатқанын ешкім ойламайды. Тиімсіз жұмсалған және игерілмеген қаржының жалпы сомасы мен себебі баяндалса да, нақты қай министрліктер қандай жоба бойынша қаржылық бұзушылықтар жасағаны жарияланбады. Парламент депутаттарына бюджеттік шығыстарының тиімдігі туралы мәселені жыл сайын көтеру бір дәстүрге айналып кетті. Мемлекеттік органдар күтілетін нәтижені формалды түрде белгілейді. Қандай шығыстар шынымен пайдалы екен, ал қайсы бұл бюджетке пайдасы екен түсіну қиын. Создается странное ощущение, что правительство не решает проблемы, оно просто финансирует их. Халықтың ақшасына шалқып өмір сүретін шенеуніктер барда бюджет ақшасы игерілмей қайда кетті, немесе қайда жатыр деп бас қатырудың өзі ақымақтық дейді депутаттар. Когда за бюджетные деньги местные начальники привыкли себе ни в чем не отказывать. Аймақтағы басшылардың аран ашылғаны соншалық, аза қымбат көліктер, бағалы жиһаздар мен өз қажеттіліктеріне бюджет қаржысын жұмсайды. Шалқып өмір сүргілеріңіз келсе, бизнеске барыңыздар, еңбектеніп табыңыздар. Халықтың ақшасын өз мақсаттарыңызға жұмсамаңыздар. Осылай тиімсіз жұмсалғасын негізгі мақсатына қаржы жетпей қалғанда, сала басшылары тағы да бюджеттің бүйіріне жармасып, қосымша ақша сұрайды. Ал мемлекеттік қолдаудан дәмеленіп қалған қарапайым еңбек адамдары зардап шегеді. Дәурен, скажи насчет дороги что-нибудь, скажи. Государство не выделяет. Тек қана Ақмола облысына бойынша бөлінген қаржының көлемі 8,14 миллиард теңге болса, қосымша сұраныс көлемі 4,5 миллиард теңгені құрап отыр. Осы себепті инвестициялық субсидиялардың төленбеген көлемін өтеу бүгінгі күннің өзекті мәселесі болып қалып отыр. Парламентарийлердің көбі министрлерге есеп қисапқа байланып қалғансыңдар деп наразы. Оның жөні де бар. Мәселен, былтыр бюджетке 8 триллион 800 миллиард кіріс келді. Оның ішінде салықтар 5 триллион 700 миллиард теңгені құрайды деп ауыз толтырып айтқанымызбен, әлеуметтік экономикалық мәселелер баяғы баз қалпында шешусіз қалуда. Жалғас Сенолла, Виктор Джигирис, Атамекен бизнес арнасы.
Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі коррупциямен күресудің жүйелі жолын ұсынды. Агенттік алаңда құрылған мониторинг тобының мүшелері жол салудағы парақорлықты ауыздықтау үшін Қазавтожол компаниясын жабу қажет деп отыр. Сондай-ақ ауыз сумен жабдықтаудағы заңсыздық пен шенеуніктерге көрсетілетін қонақжайлылықты тыю үшін арнайы шара жүзеге аспақ. Бұл турасында әріптесім Арай Сүгірбайдың материалында. Соңғы 3,5 жылда мемлекеттен бөлінген 100 миллиард тенге талан-таражға түсіп, әркімнің қалтасында кеткен. Мәселен, ауыз суға бағытталған 1,8 миллиард тенге қаржы мақсатты жұмсалмай, салдарынан елді мекендер сусыз қалды. Мұндай қылмысқа қатысты бір емес 70-ке жоқ дерек тіркелген. Жауапкершілікке жалпы 32 адам тартылып, оның 24 сотталған. Көбінесе мекемелердің қаражатын ұрлау, пара алу және қызметін асыру пайдалану фактілері тіркелген. Жол салуда да жемқорлар қазына қаржысын жымқыруын тияр емес. 2016 жылдан бері бөлінген 2,7 миллиард теңгені қалтасына басқан 24 шенеунік түрмеге қамалды. Саладағы заңсыздықты ауыздықтау үшін қоғам белсенділері қаз автожол компаниясын таратып, оның міндеттерін жергілікті билікке өткізуді ұсынып отыр. Қазавтожол строит дорогу. Қазіргі таңда жолды Қазавтожол салады. Көліктік бақылау комитеті бақылайды. Ал жергілікті билік бұл іске мүлде араласпайды. Негізі сапалы жол кімге керек? Соларға жауапкершілік жүктелген жөн. Германия тәжірибесінде билік әкімдікке ақша бөледі. Солардан талап етеді. Ал бізде жергілікті әкімдік бейхабар. Қазавтожол салады да, сосын сапасын сұрасаң, көлік комитетіне сілтейді. Осылайша қаражат бейберекет жұмсалып отыр. Сосын елімізде жүк көліктерінің салмағын өлшейтін жолдар салынуы тиіс. Мұнда жемқорлықтан құтылуға септігі бар. Шенеуніктерге көрсетілетін қонақжайлылықтың өзі жемқорлыққа баланып отыр. Бұл мәселе бойынша арыңды асқа сатпа деген жоба іске қосылмақ. Арнайы Public Audit KZ деген сайт ашылып, 745-505-505 нөміріндегі кол орталық жұмыс істейді. Егер шенеуніктердің іс сапардағы шығынын көтеру міндеттелсе, бірден осы телефонға фото, бейне материалдар жіберуге болады. Бұл жерде екі жақта қылмыскер. Пайда көргісі келетін чиновник бар, соны пайдаланып, шет жейт, анада жатат, бірақ жұмысына келіп, сол ақшаның қалтасына алып қалар. Екінші қылмыскерлер, әрине, ол жерде соны қонақ күткендер. Сол арқылы, бірақ жерді чиновниктер өз қалтасынан төлемейді көп жағдайды. Қармағындағы қарапайым кісілерге ақша жинады, мына жерге дастархан жай, мына жерге бір сыйлық берейік, ана жерге қыдыртайық, мына жерге автокөлік мен алып жүр, сен бизнес өкілі анаған қонақ үйін төле дейді. Сол арқылы міне қанша адам қылмыскер болды. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттік алаңында құрылған мониторинг тобы заңсыздықпен жүйелі күресу үшін жыл соңына дейін заң жобасын әзірлемек. Арай Сүгірбай, Дәурен Үмбетәлиев, Атамекен, Бизнес арнасы. Қазақстан бірер күнде сыртқа бензин шығаруды бастайды. Бүгін энергетика министрі Қанат Бозымбаев есеп беру жиында ұлттық экономика министрлігімен ашық түсті мұнай өнімдерінің экспорттық баж салығын төмендету жөнінде келісімнің жасалғанын мәлімдеді. Демек енді ішкі нарықтан артылған жанармайдың шамамен 85 мың тоннасы шетелге сатылмақ. Оның 60-70 мың тоннасы АИ-92 маркасы болса, 10-15 мың тоннасы АИ-95 болмақ. Қазір елде бензин профициті 650 мың тоннаға жуықтаған. Мұнай өнімі тиелген цистерналардың алғашқы партиясы Қырғызстан мен Беларусьқа жіберілмек. Бірақ Қанат Бозымбаев экспортқа сұраныш жасаған елдерге қатаң бір талаптың қойылғанын айтады. Біз реэкспорт жасалмайтындығы жөнінде шарт қойып жатырмыз. Яғни жіберілген өнімді қайта кері қабылдамаймыз. Ал жалпы бензин экспортына ресми маусым айының басындағы рұқсат алынған. Алғашқы партия Еуразиялық одаққа мүше елдерге 2-3 күнде жіберіледі. Жыл басынан бері өндірістік секторға 500 миллиард теңгеге несие берілген. Яғни саладағы кредиттің бір жылдық өсімі 10% құрады. Осылайша өндірістік кәсіпорындардың несие портфелі 2 триллион теңгеге жеткен. Статистикаға сенсек, саладағы проблемалы несиелердің көлемі биыл азайған. Ол 4,5-4,1%-ға дейін түскен. Өндіріске құйылған несие экономикадағы барлық кредиттің 15% құрады. Оның 70% өңдеуші салаға жіберілген. Яғни 1,3 триллион теңгеге несиелендірілді. Ал тау-кен саласына 350 миллиард теңге құйылса, кейбір салаларды несиелендіру керісінше қысқарған. Мысалы, су мен жабдықтау және электр энергетикасындағы кредит 14% азайып 225 миллиард теңге болды.
Ал әлем бойынша қаржылық әл-ауқат көрсеткіші былтыр небәрі 1.6% өсім көрсеткен. Соңғы 5 жылда мұндай жағдай болмаған. Ауқаттылардың табысы орта есеппен 7.5%-ға кеміген. Оған қор нарығындағы жағдайдың тұрақсыздығы әсер еткен. Салдарынан дәулетті азаматтар акцияларын сауда алаңына шығаруды және бағалы қағаз сатып алуды қойып, жиған тергенін қолда ұстауға көшкен. Толығырақ Bloomberg сарапшыларының сараптамасында. Бостон консалтинг групп сарапшылары ұсынған дерекке сүйенсек, қазір әлем бойынша ауқатты азаматтардың қолында 206 триллион доллар бар. Жалпы өсім осыдан 5 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда күрт азайғанмен, Африка және Азия елдеріндегі жағдай салыстырмалы түрде алғанда көш ілгері. Батыс Еуропа мен солтүстік Еуропадағы дәулеттілердің табысы күрт азайған. Дегенмен, Швейцария мен ақшта миллиардерлер қатары өскен. Былтыр әлем бойынша магнаттардың саны 2.1%-ға көбейген. Олар шамамен 22 миллионнан асады. Сарапшылар 2023 жылға қарай байлардың легі көбейіп 27 миллион 600 мыңнан асады деген болжам жасады. Олардың дені швейцариялықтар. Бұл елде жасы кәмелетке толғандардың 7.5%-ы миллиардер. Бір қызығы Қытай ондықтың ең соңында тұр. Сарапшылар 4 жылдан соң жиған тергені 20-200 миллион доллар аралығындағы дәулетті азаматтар қатары күрт көбейетінін айтады. Олар әлемдегі байлықтың 7%-ын иеленеді. Осы кезеңде Азияда ауқатты азаматтар саны 10%-ға өсіп, олардың кірісі 60 триллион долларға жетеді. Ал Еуропадағы миллиардерлердің табысы 53 триллион долларға жуықтайды. Осылайша батыстағы байлық біртіндеп шығысқа қарай ауысады. Офшордағы ақша туралы нақты ақпарат жоқ. Сарапшылар ол 8.7 триллион болуы мүмкін деп шамалайды. Соңғы 5 жылда оның көлемі жыл сайын 5%-ға өсім көрсеткен. Арнайы зерттеу жүргізген мамандар Қытай алдағы 5 жылда офшорлық қаржы орталығы болуы ықтимал дейді. Биыл Еуропадағы бірқатар ірі әуе компанияларының табысы кемейді. HSBC сарапшылары осындай болжам жасап отыр. Себебі апат жиілеп кеткендіктен жолаушылар тарапынан сенім азайған. Оның үстіне жаз қатты ыстық болғандықтан жақын қашықтыққа ұшақпен жолға шығатындардың қатары сиреп кеткен. Экологиялық фактор да бар. Салдарынан Еуропадағы жетекші компаниялардың бірі Люфганза шығынды ақтай алмауымыз мүмкін деп алаңдап отыр. Қазірдің өзінде оның акциялары 12%-ға дейін түсіп кетті. Бұл 2008 жылғы қаржы дағдарысынан кейінгі ең нашар көрсеткіш. Еуропадағы EasyJet, Air France және France Air әуе компанияларда 4-6%-ға шығын көріп жатыр. Ал елорданың 8 автопаркі шығынға белшесінен батқан. Олар салық төлеуге, қызметкерлердің жалақысын беруге қаражат таба алмай дал болуда. Себебі әкімдіктен бөлінетін субсидия уақытында төленбеген. Бас қаланың әкімдігі бір ғана нөмірі 5-ші автобус паркіне 44 миллион теңге қарыз. Банкротқа ұшыраудың алдында тұрған автопарк қызметкерлерінің мұның тыңдап қайтқан тілшіміз Қарлығаш Темірбайқызы баяндайды. Бұл нөмірі 5-ші автотұрақ, мұнда 12 автобус күнделікті өз жұмысын атқарады, ал құзырлы органның мекеменің алдында қарызы 44 миллион теңге. Егер 1-2 айдың көлемінде қар жабылмаса, автотұрақ өз жұмысын тоқтатуы мүмкін. Аталмыш мекеме елордадағы ең алғашқы автопарк. Мұнда бүгінде 60-қа жуық қызметкер бар. Қарызы бастан асатын автопарктың басшысы әкімдігі уақытында субсидиялаудың ақшасын төлемейді деп шағымдануда. Мен бір айда 21 миллион теңге пайда таптым. Оның 12 миллионын әкімдік төледі. Сонда бұл субсидиялау ма, әлде шығындардың орнын толтыру ма? Мамыр айында 242.942 жолаушы тасымалдадық. Біздің де өз шығындарымыз бар. Қазіргі таңда салық төлей алмай отырмыз. Жұмысшылардың жалақысы бар. Күнделікті автобустарды дизель отынмен қамтамасыз ету керек. Шығын көп, ақша жоқ. Жалпы елордадағы нөмірі 1-ші автопаркте басқа 8-нің жағдайы мәз емес. Жиынға келген аталмыш мекеме басшыларының шағымдары жиналып қалса керек, жолақы құнын көтеру мәселесінен бастап, 1 сағат көлемінде келесі автобусқа тегін міну жүйесінде тиімсіз деп санайтындарын айтады. Әкімнің тапсырмасымен маусымда балаларды тегін тасыймыз. 8-ші наурыз әйелдерден жолақысын алмаймыз. Сайлау күні қала тұрғындары тегін жүреді, ал оның бәрі қып-қызыл шығын. Толық бір күндік жалақысы төлемесе де неге 2 сағаттық ақысын бермейді? Ешкім оған бас қатырып жатқан жоқ. Ал жиынға шақырылған әкімдіктің өкілінен мардымды жауап ала алмадық. Десе де ол ағымдағы жылдың сәуір айына дейін ақша аударылғанын айтып өтті. 2019 жылға 15.7 миллиард теңге бізге потребность. Иә, ол енді үйткені толық бізге бөлген жоқ. Біз оны төлеп жатырмыз, иә. Автобус. Енді мен айтып жатырмын ғой, 2019-ға 15.7 миллиард теңге потребность. Оның 3.9-ы ғана бөлінген жоқ. Толық бөлінсе біз уақытында төлейміз ғой, көрдіңіз ба?
Ал кездесуді ұйымдастырған Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасындағылар бұл мәселе белгілі бір жүйенің жоқтығынан, ауыз біршіліктің болмауынан туындап отыр дейді. Проблема өте көп. Араларында, мемлекеттік органдардың араларында ауыз біршілік жоқ. Ең үлкен мәселе осы. Одан кейін жасыратын ештеңе жоқ, оны ашық айтуға болады. Бұл жерде әкімдер ауысып кетіп жатады, департамент басшылары ауысып кетіп жатады. Соған байланысты. Жиын қорытындысы бойынша мәселені шешуге 10 күн уақыт берілді. Егер әкімдік осы уақыт көлемінде қарызды төлемесе, онда автопарктер жұмысын еріксіз тоқтатуы мүмкін. Қарлығаш Темірбайқызы, Қанат Ерғалиев, Атамекен бизнес арнасы. Бизнеске қоғамдағы тұрақтылық пен заңның үстемдік құрғаны қажет. Ақтөбелік бизнесмендер осылай дейді. Кәсіпкерлер құқын қорғау кеңесіне жиналған іскер қауым өкілдері халықты ауыз біршілікке шақырды. Олардың айтуынша қоғамда шешімін таппаған проблемалар көп. Кәсіпкерлердің де ортақ мәселелер бар. Бірақ оның бәрін заң алаңында шешу керек. Бизнесмендер жақында қалаларда өткен халықтың толқуын алаңдайтынын жеткізді. Айта кету керек, Ақтөбе облысында бюджеттік түсімдердің көп бөлігі ірі, орта және шағын бизнестен келеді. Өңірде бір ірі кәсіпорын жылына 500 миллиард салық төлей алады. Сондай-ақ ауылды жерлерде жаңа жобалар іске қосылып, жұмыс орындары ашылып жатыр. Еліміздің дамуы үшін бәріміздің үлесімізді қосу керек. Бәріміздің жанымыз ашиды. Елімізде болып жатқан жағдайларды шешу керек. Әрине біздің кәсіпкерлеріміз еліміздің жақсы болуын ойлайды. Себебі еліміз бір, балдарымыз немерелі өсіріп отырмыз, балаларымыздың жақсы жері тұрған жақсы көреміз бәрімізде. Соған бәріміз үлесімізді қосып жұмыс істеу керекпіз. Мәскеу олимпиадасының күміс жүлдегері Серік Қонақбаев та еліміздегі соңғы өзгерістерге қатысты пікір білдірді. Оның сөзінше еліміздегі қоғамдық саяси даму жаңа арнаға түскен. Ал өзгерістердің болуы заңды, өйткені күн сайын әлемде түрлі өзгерістер орын алуда. Бұл біздің алдымызға жаңа мақсаттар қойып, біздің еліміздің дамуына серпін береді. Сондықтан әрбіріміз өз саламызда жеңіске жетіп, ел дамуына үлес қосуымыз керек дейді ол. Осы тақырыпта пікір білдіргендердің арасында олимпиада чемпионы Серік Сапиев те бар. Әлеуметтік желі арқылы ол қазір әлемнің көптеген елдерінде тұрақсыздық, қақтығыстар болып жатқан. Салдардан басшылары ауысып, оның соңы кедейлікке келгенін көріп жүрміз. Бейбітшілік бұзылса, халықтың жағдайы күрт нашарлайды. Оны жылдар бойы қалпына келтіру мүмкін болмайды. Сондықтан біздің халықты ешбір сыртқы күш басқарып билемеуі тиіс. Біз оған төтеп береміз деген сенімдемін деп жазды. Сондай Қазақстанға еңбек сіңірген спорт шебері Болат Жұмаділов үкіметтің ауысуына қатысты пікір білдіріп, қазақстандықтарды ортақ мақсат үшін бірігуге шақырды. Олимпиада ойындарының екі мәрте күміс жүлдегері жаңарған атқарушы биліктің алдында халықтың өмір сүру деңгейін жақсартып, ел тұрғындарының әлеуетін арттыру мақсаты тұрғанын жеткізді. Еліміздің жарқын болашағын құруға атсалысып, елдегі бірлік пен тұрақтылықты сақтау үшін барымызды салуға міндеттіміз деген өз ойын білдірді. Сонымен қатар спортты одан әрі дамытуға күш салуға жеттігінде айта кетті. Салауатты өмір салтын ұстанып, бақытты әрі мақты болыңыздар деп сөзін түйіндеді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі көп балалы отбасы мен әскерилерге берілетін жеңілдетілген займ шарттарын жария етті. Қаржы институтының төрайымы Ләззат Ибрагимованың айтуынша, әскери баспана бағдарламасына құжаттар қабылдау аяқталған. Небәрі 1,5 айдың ішінде 4000 әскери отбасы пәтерлі болыпты. Банк оған жеке активтер есебінен 58,6 миллиард теңге қосқан. Ендігі кезекке өтініштер қабылдау 2020 жылы басталмақ. Жоспар бойынша 10 жылда 70,000 әскери баспаналы болуы шарт. Ал көп балалы отбасылар үшін ашылған бақытты отбасы бағдарламасы шілде айында іске қосылмақ. Биылғы құрылысқа республикалық бюджеттен 50 миллиард теңге бөлініп отыр. 2%-бен 6000 отбасыға ипотека беріледі. Жалпы бағдарлама 8 жылға құрылған. Оған шамамен 400 миллиард теңге қарастырылған. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. 9 лекке бөлінетін тестілеудің алғашқы күні 13,000-дай талапкер бағын сынады. Жалпы 117,000-нан астам талапкер ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Оқушылар үшін маңызды күннің барысын біздің тілшіміз де бақылап келді. Елордада сынақтың бірінші күні қалай өткенін Сымбат Әли тарқатады.
Біреуге қуаныш, біреуге мұн сыйлайтын ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. 117 мыңнан астам оқушылардың арасында алғашқы болып сынақ тапсыратындар аудиторияға кірісетін тағаттана күтуде. Қобалжу байқалғанымен сенімділік басымдырақ. Жиналғандардың басты мақсаты 11 жылда алған білімдерін зерделеп, оқу гранттарының иегері атану. Осы ентіда мен 120 балл алды, алуды мүмкінемін. Осы ентіға мен 1-2 айға дайындалып жүрген. Және осы ентіға дайындалып үшін мен көптеген репетиторларды, мұғалімдерді жалдап. Олар мені химбиоға өте жақсы дайындаған. Азамат сынақтан сүрінбей өтіп, алдағы уақытта дәрігер атанбақ. Жоғарғы бал жинап, еліміздің медициналық университетінің студенті болғысы келеді. Осы секілді асыл армандарын арқалаған бітірушілер саны қаншама. Қиындау болды енді, бірақ өтемін деп ойлаймын. 500-ден астам пробный жасап үлгердім. Менің таңдау пәндерім ол дүниежүзілік тарих пен ағылшын. Өзімде IELTS сертификатым бар, және ағылшын тілін мен тапсырмаймын. Қалтамда 40 балым бар. У меня творческий предмет, поэтому я сдаю только историю, ну, прям готовилась только к истории. Поэтому, ну, проходила все легко, надеюсь, хорошо знаю. Талапкерлерді қолдап жоғарғы оқу орнынан алдына жиналған ата-ананың қарасы көп. Олар сырттай көңілді көрінгенімен іште қобалжулы. Оларға өз балаларының тестті қалай тапсырып жатқанын акт залына арнайы ілінген экрандар арқылы көру мүмкіндігі берілді. Баласының жақсы нәтижелерге қол жеткізу үшін дайындыққа қаражатты аямағандар да бар. Ентіға дайындалу кезінде әрине қобалжу болады. Мен ойлайым, ол өте жақсы дайындалды деп, үйде де дайындалды, және арнайы жаңағы курстарға барып дайындалды. Біз ай сайын 45 мыңнан төлеп тұрдық, ол осы декабрден бастап, осы июньге шейін барды. Еуразия ұлттық университетінде ұбт тапсырып жатқандарға сәттілік тілеп, білім және ғылым министрінің өзі келді. Асхат Аймағанбетов лауазымды қызметке енді тағайындалса да, 10 жылдай тестті өткізу рәсіміне атсалысқанын айта кетті. Біз айтатынбыз, дұрыстап дайындалып келіп, асықпай үйінде емтиханның алдында ұйықтап алып, кішкене сабырлық сақтап, өйткені 11 жыл мектепте оқыды, соны бір күн ішінде қайтадан жаттап алу мүмкін емес, сондықтан алдын ала демалып, серуендеп келіп, жақсылап тұрып, сабырлық сақтап, дайындалып келу керек те, емтихан тапсыру керек. Сондай-ақ, президент Қасым Жомарт Тоқаев та Твиттердегі парақшасы арқылы оқушыларға сәттілік тіледі. Жалпы бұйыл ұбытыға қатысуға ниет білдіргендерінің арасында 96380 мектеп бітірушілері бар. Қазақстан бойынша олардан сынақ қабылдауға 169 пункті сақадай сай дайын тұр. Талапкерлердің оқу грантына қол жеткізуі тестілеу нәтижелеріне тікелей байланысты. 2019 жылы бөлінген гранттар саны 53 мың. Яғни сынақ тапсырғандардың жартысынан көбі тегін оқи алады. Алдағы лектерді емтихан тапсыратындарға сәттілік тілей отырып, өмірде ұбытыдан да маңызды сынақтар болатынын ұмытпаса екен дейміз. Сымбат Али, Дәурен Үмбеталиев, Атамекен бизнес арнасы.